Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен мен, Нурик. Және де, достар, бүгінгі видеороликте сіздерге қалай Майнкрафт жазуды үйрететін боламын. Ол үшін бізге қазақша қоясың и Майнкрафт деп жазасың. Мінекей, Майнкрафт деп жазсын и 1.17 и точка точка 20, сосын скачать дейсің, скачать бесплатно дейсің. И мінекей, шықты. Мінекей, бастым. Бірінші тұрғанда басасыздар, мынаны басасыздар, басасыздар. Мінекей, бастым мен и өстіп кіреді. И оған кіру үшін, оны алу үшін мына скачать дегенді басасыздар, достар, скачать. Так, достар, мына жақта бір, екі деп шығады, короче. Сосын и мынаны басасыздар. Қазір басамын. Бастым и міне, скачать етіледі. Менде бар, сондықтан да мен ала алмайтын боламын. Мінекей, қазір мен сіздерге онда енді жазылғасын, мой файл дегенге кіресіздер и загрузки дегенді басасыздар. И міне, тұрады, міне, өсіп тұрады. И үстінен басасыздар, не істей аласыз? Жүктей аласыздар, короче, сохранить деп, короче. Так, осылай, короче. Так, мінекей, менде қандай ойындар бар? Менде Майнкрафт бар и мынандай бір кирка бар, короче, кирка, мынандай бір кирка бар. Бұны алмай ақ қойыңыздар, жаман, мен кетіріп тастайын деп жатырмын қазір. Жаман бір кетіріп тастайтын. Сосын мынау Free Fire және де менде Майнкрафт бар және де мынау сіздермен түсіріп отқан мынау не, короче, осы. И менде Инстаграм бар, короче, осылар бар, короче, Ютуб бар. Так, достар, ендеше сіздермен болған мен, Нурик KZ. Аман сау болыңыздар! Сіздермен болған мен, Нурик KZ. Амандықта жүздескенше, сау саламатта болыңыз!